алейкум, құрметті телевизор көруші достар күннің темасы атамасындағы көрсетуіміздің нәубеттегі саны эфирде барлық тараулар қатары ауыл қожалығы тарауында да соңғы жылдарда әмелге асырылған реформалардың нәтижесінде халқымыздың ә, тұрмысы бірқанша жақсыланып экономикамыздың тұрақтылығына ерсілмекте әлбетте бұл бағдардағы уазипалар бүгінгі күннің тек арғы мәселесі болып есептанады жыл дауамында республикамыздың социалдық экономикалық рауажануы бағдарында әмелге асырылған жұмыстарға жумақ жасалар екен міне осы сияқты ауыл қожалығы тарауында сіленген жұмыслар бұл бағдарда көрілген ләжларға олардың нәтижелері тарауда жылдан жылға артып атырған машқалалардың шешімлеріне байланысты болып есапланады бүгінгі күнде республикамызда ауыл қожалығында ісленген жұмыслар ә, тарауда ө'з шешімін күтіп тұрған мәселелерgе ko'rilgan amaliy lajlar хақында сөз етuді мақұл көргенбіз ham студиямызға бірқатар мейманлар мрад etілген дәслеп олар менен танысып аламыз қазақбаев дәулетбай баев, сағынбаевич қарақалпақстан ауыл қожалығы министрлігінің бөлім баслығы нұрниязов көбейсін сағындыкович ауыл қожалығы министрлігінің бас негесі есжанов дұрысберген мұратбаевич министрліктің бас ханигесі Ибраимов Жеткенше қуанышбайұлы министрліктің бас қанегесі. студиямызға қош келіп сіздер. ауыл ғожалға тарауында зүра жетістіруде ерскен табысларымыз әлбетте көплеген қиншылықлардың арқасында болып планады әлбетте біз көрсетуіміз дауомында бұл қиыншылықтар бұл бойынша көрілген мәселелердің барлығын толық қамтып ала алмаймыз солай да болса біз бүгін ә, тарауда табиғи ресурстардан ақылға ұғрас пайдалану бұнда бірінші нәубетте ә, жерге болған талаптың жылдан жылға күшейіп атырғалығы хақында сөз ететін болсақ ә, бүгінгі күнде дастұрхандарымыздың молшылығы міне осы ауыл қожалығында жерден үнемді пайдалану дұрыс ақылға ұрас пайдалану ә, машқалалар болса орнында шешу нәтижесінде болмақта енді ә, соңғы уақытта тараудағы реформаларды алып қарайтұғын болсақ ә, жерлерді беру тәртіплері де соңғы уақытта біраз өзгерді ә, бұнда тесілі ұйымлардың уәкілдіктері ә, кеңейді айрым бір ұйымларға ә, жаңа уазипала белгілеп берілді бүгінгі күнде ұлым алып қарағанда жаңадан атырған жерлердің алу тәртіптері жер, ә, жерді бөлістірудегі қойылатын талаплар нелерден ібарады өзбекстан республикасы президентінің 2021 мың жиырма бірінші күнгі меуе сабзабатшылық һәм жүзімгершілікте шаңырақлық ісілемелікті рауаждандыру ауыл қожалығында іслеп шығаруында диханшылық үлесін асыру ісілашылары хақындағы жиырмасыншы салы қарары қабыл етілді осы қарарға муапық өзбекстан республикасы министрлер кабинетінің ауыл қожалығына мөлшерленген жер учаскеларын беру тәртібі хақындағы хуқи норматив хужжетлерді тасдиқлау турысындағы 709 салы қарар қабыл бұл жер мбетернде тәртіпке салуда жер ұшасқаларын ajратуда жаңа тәртіпте электрон ұсылда әмелге асырылуы ә, белгілеп өтілді. электрон ұсылда болғанда фермер қо'жалықтары болмаса ә, дейхан қожалықтары өздерінің ә, жер ала жақ болса ә, электрон таңлауға өздерінің ә, таңлап алған жер майданлар электрон таңлауға қойлады, сол электрон таңлауға олар қатнасып ә, аукцион арқылы ұтып сөйтіп жерге иелік ету мүмкін. Бұнда ә, біздерде алдыңғы уақытлары фермер қожалықтарына жер майдан ажыратып берілген болса, осы тәртіпте ә, біздерде ауыл қо'жалығы іслеп шығаруындағы барлық ә, тарауға ә, аукционда қатнасу imkoniyati белгілеп берілген сондай ақ министрлер кабинетінің 476 yuz жетпіс алтыншы sol qarori bilan жер участкаларын фермер қожалығына ajratilgan жер участкалары халық ә, депутаттар райондық кеңесі тарапынан тасықланғаннан кейін район хакімінің қарары менен қарарыменен берілетұғын еді ал жаңа тәртіпте болатын болса осы электрон таңлау нәтижелері қарақалпақстан республикасы министрлер кеңесінің қарарыменен тасыланып берілетұғін болды алдыңғы тәртіп бойынша Захира қайтарылған жерлердің есап кітабы болмаған болса ә, жаңа тәртіпке жаңа хүжетпенен захираға алынған жерлердің район хәкімнің ә, мемлекеттік мүлік район әкімдігіне тізімнен өткерілу механизмі islеb шығылды. hamda Захира қайтарып алынған жерлердің есап кітабы жүртілуі әмелге асырылмақда сіз жоғарыда атап өткен сол президентіміздің жиырмаларыншы салы қарарында екі мың жиырма екінші жылдар қалеген бұқара резервтегі жерлерден іжара хұқы текарында электрон таңлау арқалы алып пайдалану құқығына ие бұның хұжжет тапсыруы бұнан пайдалану тәртіптері қандай етіп белгіленген бүгінгі күнде бұл қарар тикарында Қарақалпақстан республикасында пахта аеден қысқарған майдалыларға бақшылық жүзімшілік сәбзауат палыз өнімдерін егу экспортап егілерді егуді көбейту сондай ақ бұқаралардың кең қатламын ауыл қожалығындағы дараматлы жұмыспенен тәменлеу арқалы осы жерлерден мақсетлі әмде үнемілі пайдалануды жолға қойу. Солар тикарында ә, тамарқа жерлерінен ә, қосымша өсуге ерсу бойынша үлімге тикарланған палда ә, 2022-25 жылларда ә, 20 мұнан асылам жер майданлары ә, контрлар кесімді таңылап алын бақта. Бұл естек қарағанда бір гектар майданға егілген пақта өніміне салыстырғанда жүзімнен жеті есе шиеден алты есе де басқа да ауыл қожалығы өнімдерінен бірнеше көп дарамат алу мүмкіншілігі тасықланған. Ұға. бұнда екі жылдың өзінде сегіз мың бір гектар жер майдандары пақта ғалле майданларынан қысқартырылған болып, мысал үшін 2021, 2022 жылға 8110 гектар майданлар пақта әм ғалле майданлар ғалледен қысқартырған майданларға есіп қалын бақты. Бүгін күнде әр бір жұмысқа мүтәз шаңырақлар, менің мәхәлі бай үшрасулар өткеріліп, олардың дейхан қожалған жүрті үшін жер майданларын ашық электрон таңлау Собықлы әмде майлы азықлық өнімлерін жетіп тұру, әм жүзім жақсы бір нәтижелерге ерскен, ұсы кәсіпте, ә, кәсіптің бірінен бір қани келіпке болған, қала берсе, әзір күндегі жасылар дәптері, хайалылар дәптері, әмде темір дәптерінде тұрған кем тәмейленген шаңырқларға өз алдына үстірілік бар екелілігі бойынша ә, түсіндіру жұмыслары алып барлығы Жолға қойылмақта қарақалпақстан республикасы rayonlarida ә, jami жиgыrmа бес мың екі жүз гектар жер майдаларын ajratу еsaбынан жетпіс екі мың бес жүзден астам жастарды жұмыс жастардың жұмыспенен бәндтілігін тәмiнлеу режелестірілген бұның тикарында алпыс екі мың үш жүзден астам жастарға жиырма бір мыңнан астам жер майданлары ажратып берілген болып алпыс екі мың үш жүз тоқсан бес жаңа жұмыс орны жаы яғни жастар жұмыспенен тәменленді ә, бұл жастарымыз болса бұл ажыратып берілген жер майдандарына өздерінің палыс Сабзабат, картошка, ә, собықламды hamda майлы азықлық өнімлерін жетістіріп келмекте. тикарнан зuрат жетістіруге байланыслы болған механизм бұл мемлекет беен диқан арасында түзілген шартнамаға муафық әмелге асырылады міне ұсы көп ақтан берлі қалплесіп дауам етіп келетырған мұнасебетлердің жаңа көріністері қағидалары бүгінгі күнде нелерден барады? шартнама мүносабетлері дегенде ауыл қо'жалығы

кабинетінің бір жүз отызыншы санлы қарары, қарары шықты қарарына тикар нызам шықты бұл нызамда үш үш тәртіпте ә, жеңілдетілген кредиттер ажыратылады бұнда пақташылық пақта өнімін пақта жетістіру бойынша бір ажыратылады одан бидай өнімін жетістіру бойынша бір ажыратылады бұдан тысқары және ә, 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 қазіргі кейінгі жетіскенліктеріміздің бірі бұл ә, тикарғы майданларда бау бақша өнімдерін жетістіру үшін ә, жеңілдетілген кредиттер ажыратылып жатыр ә, бұнда енді ә, бұл нызамда ең ақметлісі бұрынлары ә, бау бақша өнімдерін жетістіру үшін кредитлер жеңілдетілген кредитлер берілмей еді толықты коммерциялық кредиттер беріліп барылатын еді Үху. тек пақта ә, бидай өнімін жетістіруші фермер қожалықтары я болмаса кластер еді бұл енді қарарда құрметті президентіміздің көптеген жеңілдіктер берілватыр бұл қарарда бау бақша өнімдерін жетістіру үшін жеңілдетілген кредиттер берілватыр бұл жеңілдетілген кредиттер сол өнімнің жетістіру құнының қырық пайыз беріледі Үху. және бұдан басқа Құрметті президентімізтің қосымша кеше екі мың жиырма бірінші жыл оныншы ноябрь күні екінші санлы қарары шықты бұнда ыыы ә, пахта затын жетістіру һәм оның жиын терімін қаражетілерін қаржыландыру системасы бойынша ыыы ә, қарары шықты бұл қарарда ыыы ә, көптеген берілді бұл қарардың әмелге асыру керек болған әмелдерінің бірі бұл әзір пахта тоқымашылық кластерлері пақташылық фермерлерге алдыңғы ыыы ә, алдыңғы тәртіпте алпыс пайызы ғана кредит ажыратылатын ұғым еді mm -hmm. пақта жетістіру құнының алпыс пайызына кредит ажыратылатын ұғым еді енді бұл қарардың қазіргі кейінгі жеңілдетілгені көплеген имканиятлар жаратылғанының себебінен ә, 80 пайыз ажыратылатын болды бұнда бірінші тәртібі алпыс пайызы пақта өнімін жетістіру үшін mm -hmm. екінші тәртібі пақта жиын терім мафазында 20 пайыз мөғдарында Бұл кредит тәртібі 24 айға беріліп, 18 ай дауамында үмтеясы дәуір, женгінетілген дәуірді, қалған 6 айлық дәуірінде 6 айға бөліп тілу шәртіменін беріліп атырын ы сөзіміз басында айтып өткен едік ауыл қожалығы тарауының тармақыларын рауажландыру мәселесі бүгінгі күнде мемлекеттік дәрежедегі ітібардағы уазипалардың бірі екенін бұған байланысты президентіміздің пәрман сіз айтып өткендей пәрман һәм қарарлары негізінде бірқатар ләжлар көріліватырыпты ә, міне осы жылдың жиырма сегізінші июль күні президентіміздің жүзімкершілікті рауаждандыруда кластер системасын енгізу тарауға алдыңғы технологияларды тарту мемлекет тарапынен қолдап қуатлаудың қосымша ләжлары хақындағы қарары қабыл етілген еді Не, осы қарор бойынша бүгінгі күнде қандай жұмыстар ісленді? Ұлымды жүзімгершілікті рауажландыру үшін Республикамыз көлемінде аймақтар бөлістілген бе? Өзбекстан бойынша 48 район жүзімгершілікке қанегерлестірді, сонан Қарақпастан Республикасында екі район, ә, Елі қала һәм Нөкс аудандары жүзімгершілікке қанегерлестірді. А, ә, бұл жүзімгершілікке қанегерлескен аудандарда жаңа ә, жүзімбершілік кластері, яғни yani, 9 жүзімгершілік кластері шөркемелстірді.

шағанақлардың үй алы жерлерінде егу amalga асырылса, қалған 3,300 гектары кластер ham фермер қo'жaliқlariның жер майдаларында amеlgе асырылады. Кластер ham фермер xo'жалықтарынa жоқарыда өткен қарар текарында ашық электрон таңдау асасында жер майдалары ажратып беріледі бүгінгі күнде сол кластерлерге яғни тоғыз кластерімізге жерлерді ажратып беру бойынша Ө, бірінші жұмыстар әмелге асырылу атыпты. Ә, бұларды жер ажату мен бір қатарда ә, нәрлерге ә, жаңа жүзім сортларын алып келу вазипаларда тұрыпты ә, алдымызда. Ә, бұл бойынша кластерлеріміз тәрепінен ә, Өзбекистан республикасының жүзім кешілікке қане келескен алдыннан раважыланған ферғана ойлайатыларынан, тәшкен жүзім алып келу бойынша шартнамалары бүгінгінді дүзілген. Бұл бойынша нәрлеріміз алып келіп жатыр да осы жылдың күз айларының өзінде қарақастан республикасында 846 гектар майданда жүзімдер егілді яғни yani, сонан 55 гектар майданда кластерлі ам ферма қожалықтары тарапынан егілген болса қалғалары ә, мәхәллелеріміздегі үй алды қитақ жерлерінде егу жұмыстары әмелге асырды. бұл жұмыстар ә, дауам 2022 мың жиырма яғни бұларды алты мың гектар майданда жүзім егіледі деп жатырмыз ғой осы жүзімдердің төрт мың жүз гектарында хурак яғни столовой жүзімдер егіледі 100 гектарында шміш сортлары егіледі әм бір мың жеті жүз гектарында санатты ұсылында пайдаланатын яғни вино өнімдерін істеп шығаруға мөлшерленген жүзім сортлары егіледі көріп жатырмыз сол аймақтарға барғанымызда да тек қана нәллер емес нәллерменен бірге сол қанегелер де келген vilятардан өздері келіп өсіріп қалай ә, тәрбие беру керегі бойынша ә, өз мәслахатларыін беріпватыты атап өткен екі районнан тысқары басқа райондарда да жүзім егу бойынша ә, жойбарлар іслеп шығыл qoraqалпog'iсton республикасының осы тараудағы қанегелері барып фермер қожалықтары барып andijon viloyatiнda ферғана viloyaтында Ө, сол жерде жетістіріп отырған жүзім өнімдері оларды қайта іслеуі ә, экспорт қылу барысларын әмесін көріп танысып қайтты диханшылық өнімдері есабынан қысқы һәм бәhәргі маусымге бүгінгі күнде азғауқат қорын жәмлеу бойынша көрілген пляждар қандай бүгін министрлік кабинетінің баяндамасына тикен осы жылдың қыс һәм айларына халықтың аз уақыт өнімлеріне тикарғы түрдегі аз уақыт өнімлеріне оған талабын қанатландыру базарлардағы нарықларды бір... тұрақлы түрде ұстап тұру мақсетінде захира ә, қылу ережелері белгілеп берілді яғни yani, қарақастан республикасы үшін отыз тонна захираға жамлу яғни yani, бұл жерде 8.500 тонна картошка өнімлерін 5.000 тоннадан артық пияз тоннадан артық гешер һәм он бір мың тоннадан артып күріш өнімдерін захираға то'плау бойынша reжелер белgilеb берілді бүгінгі күнде отыз бес мың тонна өнімдер Захираға топланды. ya'ni bunda логистика ө'німдеріне картошка өнімlері де басқа өнімlер Захираға топланды. ham u министрлер ә, кабинетінің тапсырмасына muvofiq бүгuнгі күнде картошка өнімlерін базарға шығару жұмыстары бастап жіберілді тарауда бүгінгі күнде этібар берілетұғын мәселе су тамтарсылығы шараятында сол өнімдердің жетістіріліп атырғаны себебі алып қарайтұғын болсақ жердің шорланып кетуі оның шайып суғарылуы егіз үшін таярлануы және қосымша су ресурстарын талап етіледі жомақланыпатырған жылда жоғарыда сөз етілген машқалалар менен бидай егу уәзипаларын қалай әмелге асырды өзбекстан республикасы министрлер кабинетінің екі мың жиырманшы жылы сегізінші сентябрдгі әмдеқаралпағыстан республикасы министрлер кеңесінің екі мың жиырманшы жылы тоғызыншы сентябрдегі екі үзқрық жетінші санлы арарепуликамы санарында елу үш мың гектар майданға күздік бидай егілері егілді осы бидай егілерді егісінен бастап тәрбиялап алуына дейін бірқанша қиыншылықтарға түс келдік су ресурстарының өткен жылдарға қарағанда кем болуының нәтижесінде егіс алды жұмыстарына өз тәсірін көрсетті бұдан тысқары биылғы жылы жиырма үшінші шам жиырма алтыншы февраль оныншы хәм он үнші март күндерінің ауа райының кескін түсіп кетуі нәтижесіде бидай егулеріміздің түп санларының кемиюіне бұдан тысқары бәхәр айларында бидай майдаларды бәхәргі суғару жұмыстарында он үш мың гектарға шамалас майдалардың суғару жұмыстары алып бармалуы бір қанша кеңшілікке келтіріп шықты бірақ дегенменен ауыл қожалығымызда дихан хан фермерлеріміздің менеджерлерінің мынандай агротехникалық лажлар өз уақытында өткеру нәтижесінде сондай ақ бидай майдаларымызды азотлы төгілумен азықтандыру карбамидті төгілумен азықтандыру және биосимуляторлар ықандыс өз уақытында америасыр нәтижесіде екі жүз он екі мың алты жүз тонна яғни қық та бір центнерде бидай жетізуге егілді енді келесі жыл бидай бойынша айтатын болсақ екі мың жиырма екінші жылы елу үш мың гектар майданға бидай егілері толық егілді бүгінгі күнде түплеу базасында бұл майданларымызға толық түплеген майдаларымыздың биостимуляторлармен толық сн аықанд жұмыстары алып барылды де осы майдадалаға бүгінгі күнде жергілікті төгілдер шығару һәм қандай қазу жұмыстары алып барыватқан айтып өтміз жаар үшін рахмет біз қанегелерменен көрсетуіміз барысында біргелікте сол жумақланып атырған жылда ауыл қожалығы тарауын рауажандыру бойынша алып барылған жұмыстар хақында мүмкіншілігі болғанынша сөз етуге әрекет еттік тараудың рауажануына байланысты көріліп атырған әрқандай ләж бұл бірінші нәбетте әлбетте халқымыздың дастұрханын толтыру болып есептанады соныменен бірге экономикамызды бұннан былай да рауажандыру өтіп атырған жылға байланысты тиісті жұмақлар тараудың жаңа жылда дұрыс бағдарда рауажануына өзінің ұнамлы тәсірін тигізеді деп сенім білд ұсынуменен көрсетуімізге жумақ жасаймыз хош сау саламат болың